саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы 3D Studio Max пен тұтынушы интерфейсі және проекция терезелері. Дәрістің мақсаты 3D Studio Max-тың интерфейсімен және проекция терезелерімен танысу. 3D Max бағдарламасын жүктегеннен кейін Max ортасының негізгі терезесі интерфейстің негізгі элементі ашылады, яғни тұтынушы ортасының негізгі элементі ашылады. Мына суретте көрсетіліп тұрғандай. Бұл терезе Windows операциялық жүйесінің стандартты терезесі болып табылады, және сондықтан ол бүкіл экранға ашылуы, шағым болып орналасуы, немесе жабылуы мүмкін. Сонымен қатар, толық экранда орналаспаған кезде оның өлшемін өзгертіп, шекарасын тінтурмен жылжытуға болады. Бірақ мәзір жиынтығы, панельдер мен басқарушы түймелерінің саны соншалықты көп және әртүрлі болғандықтан, шынайылығында 1152-864-тен кем болмайтын Windows-тың жұмысшы үстелінің толық экранды режимінде жұмыс жасауға ғана болады. Тридмакста жұмыс жасау процесінде интерфейстің келесі қарапайым элементтерін қолдануға болады. Тінтур курсоры, ара-арасында шығатын көмекші, құлап тұратын дізім, сан енгізу өрісі, контексті тәуелді меню, бекітілген панель, свиток, жылжымалы терезе, инструменттердің жылжымалы панелі. Тридмакста мәзір жолы мәзірдің келесідей 15 пунктінен тұрады. Файл бұл меню файлдар мен жұмыс командаларын біріктіреді. Өзгерту бұл меню объектілерге қолданылатын операцияларды біріктіреді. Tools инструменттер бұл меню Тридмакстың әртүрлі инструменттерін біріктіреді. Group бұл меню объектілер тобымен жұмыс жасау командаларын біріктіреді. Views бұл меню проекция терезесінің сыртқы түрін және онда объектілерді бейнелеуді өзгертуге арналған командаларды біріктіреді. Create бұл меню 3D Max-тың әртүрлі объектілерін құруға арналған командаларды біріктіреді. Modifies бұл меню 3D Max модификаторларын біріктіреді. Character. Бұл меню Character Studio-да үш өлшемді кейіпкерлерді құру мен басқару командаларын біріктіреді. Reactor. Бұл меню нақты әлем механикасының нақты имитациясын құруға арналған командаларды біріктіреді. Animation. Бұл меню шектеуші, бақылаушы сияқты анимацияларды басқаруға арналған командаларды біріктіреді. Graphedates. Бұл меню тректерді қарау редакторын, схематикалық қарау редакторын іске қосуға арналған командаларды біріктіреді. Рендеринг. Бұл меню көзбен шолуды, атмосфералық эффектілерді, қоршаған ортаны, көзбен шолуды іске қосуды, баптауға арналған командаларды біріктіреді. Customize. Бұл меню интерфейс элементтерін баптауға арналған командаларды біріктіреді. Max Script. Бұл меню 3D Max сценарийлерін құруға және өңдеуге арналған командаларды біріктіреді. Help бұл 3D Max бойынша анықтама алу менюі. 3D Max-та келесідей инструменттер панелі бар. Main Toolbar инструменттің негізгі панелі.
на суретте көріп отырғанымыздай. Axis contractions осьтер бойынша шектеуіштер. Плайыз сүлбелер. Реактор экстрейс. Рендер шоткатс көзбен шолу немесе визуализация. Снэпс байлам. Проекция терезесі онда шөлшемді сценаларды құру, өңдеу және бейнелеуге арналған жұмысшы облыс болып табылады. Проекция терезесі келесі элементтерден тұрады. Проекция терезесінің тақырыбы, тор, терезе рамкасы, басты координат жүйесінің осьтері, фондық бейнелеу. Проекция терезелерін баптау мыналардан тұрады. Терезе құрылымын өзгерту, терезе түрін өзгерту, терезе өлшемін өзгерту, экран өлшеміне дейін үлкейту, торлар мен координат осьтерін қосу және алу, фондық бейнені орнату, проекция терезесі үшін түстерді баптау. 3D Max-тағы проекцияланатын үш өлшемді сахна түрлер құра отырып, жазықтықта проекцияланады. Проекция терезелерін басқару үшін күйлер элементі жолында орналасқан түймелер қолданылады. Проекция терезесінде келесі түрлер ажыратылады. Бірінші аксонометриялық түрлер, екінші ортографиялық түр, үшінші тұтынушы түрі, төртінші болашақтағы түр, бесінші камерадан қарағандағы түр, алтыншы жарық көзінен қарағандағы түр. Командалық панельдер шөлшемді сценаларды құру, баптау және өңдеуге арналған тез қосымша жабдық болып табылады. Ол программа терезесінің оң жағында орналасқан. Командалық панель келесі алты қыстырмадан тұрады. Біріншісі Create. 3D Max-тың кез келген кіріктірілген объектісін құру үшін. Modify. Объект параметрін баптау және оған модификаторларды қолдану үшін. Hierarchy. Объектілер иерархиясын баптау үшін. Motion. Анимацияны қарапайым басқару үшін. Display. Объектілерді көрсету немесе жасыруды басқару үшін. Utilities. 3D Max-тың басқа қосымша жабдықтары. Күйлер элементінің жолы проекция терезесі мен анимацияны басқаруда, объектілер координатын бақылауда маңызды жабдық болып табылады. Күйлер элементінің жолы келесі элементтерден тұрады. Уақыт жылжушысы, тректер шкаласы, анимацияны басқару жабдықтары, проекция терезесін басқару жабдықтары, көмекші жолы, ерекшелеуді блоктау, трансформациялау режимінің түймелері, MaxScript жолы. Интерфейсті баптау жиі талап етілмей, ең алдымен түрлер терезесінің конфигурациясын баптау керек. Бақылаушы тұрғысынан келесі конфигурациялар қолжетімді болады. Үстінен қарағандағы түр, алдынан қарағандағы түр, сол жағынан қарағандағы түр, оң жағынан қарағандағы түр, төменнен қарағандағы түр, артынан қарағандағы түр, перспективадағы, камерадан қарағандағы түр, жарық көзінен қарағандағы түр, аксонометриялық тұтынушы түр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.